Жоқ, Айгермен танысқым келеді. Ортаға шығып, балдағында алып, Айгерім. Сол балдақ керек емес, болды, өтпей алды, керек емес, шыға бер. Қайтып келсең, қайтып келесің, іште кетпейді. Балдақсыз шыға бер, өтпейді ол. Құрметті редакция, құрметті халық, құрметті қатысушылар. Айгерім, негізі... Иә, тұра тұрсаңдаршы, мен просто... Орша берсеңдерші сөйлеуге, қыздар, жігіттер. Аржан, отыр. Жалпы танысып көрсек деген ниет білдіргім келіп отыр. Айгерімге осындай ұсыныс тастағым келіп отыр. Ол негізі шынайы ниетпен шығып отыр. Ол өтірік бір дүние емес, бір келесіде бір мынандай әңгіме емес, хайп, анау-мынау деген дүние емес. Шынайы ниетпен танысқым келеді. Айгерім. Айгерімнен сұрасаңшы, менімен таныспайсың ғой сен. Неге Айгерімен таныстың? Құдай ау, бұлардың бәрін үйрету керек қой деймін. Неге Айгерімен танысқың келді? Неге Айгерімен танысқың келді? Несі мені қызықтырды сені? Өйткені өз өзін ұстай алады, қайырде қалай сөйлеу керектігін білет, үлкен сыйлай білет. Өзім көрген тарапым тәртіпті, тәрбиелі. Қаһарман тұрған қарандар қаһарман. Айгерім мына жерде кәдімгідей қатты жылады, иә? Мен неге мына жерде жалғыз отырмын? Мен неге құтқаруға келетін ел азамат жоқ деген сияқты? Неге ол өзі келмеді деген кезде? Сол кезде қандай сезімде болдым? Ол кезде шынымен мен жаным ашыды. Ол кезде де сөйлеген болатынмын мен, шәке. Неге осындай жылама деген сияқты өзіне де айтқан болатынмын. Жалпы танысып көргім келеді Айгеріммен. Танысып көргім келеді. Неге сол кезде тұра салып, Айгерім, ол келмесе мен ақ барайыншы сол орындықта? Ол кезде енді шынымен батылдығым бармады. Батылдығым бармады. Иә, барған жоқ. Айгерім, сырласуға барамыз ба? Жоқ, шынайы ниетті айтып отырмын. Ешкімнің сөзін тыңдамай ақ қой, өзінің ниетін болса, шынайы түрде айтсам. Мұндаларға бәрі дайынды келе. Вау! Не дейсің, не дейсің? Жоқ, мен бұлай айтайыншы, пожалуйста. Оның алдында бізде андай махаббат ештеңе жоқ. Мен әлде... Жоқ, сіздер флиртті, қырындауды сезінсеңіздер, сөйтіп айту керексіздер. Содан басталады ғой. Сезім жүрмін, және менің тарапымнан да бар кішкене деп. Басында жоқ, біз доспыз, жоқ, арамызда ештеңе мүмкін емес деп аласыздар. Сосын қатысушылар кәдімгідей факттарды ортаға шығарғаннан кейін беріле саласыздар. Тура содан басталады ғой, екінші версиясы ғой мұсан. Тура солай Данияр жаңағы ұсынысын жасаған кезде. Дәл осылай болды ғой, иә. Елдің бәрі жеп қоя жаздады ғой Данияр. Бота неге эмоциясы отыр десе? А, бота? Алдау мен басталды ғой. Жоқ, Шақмырза, жаңағана реклама барысында мен сұрағанмын Айгерімнен барып. Айгерім, егер де саған Бекіш танысуға ұсыныс білдірсе, не істейсің деген кезде. Ол айтқан, жоқ, Малика, он не в моем вкусе деді ма, он не мой типаж деп айтқан болады. Мен сұрақ қойған саған. Сәшен, сізді көмірсе, өз типажындағы емес жігітпен. Енді жарайды, Айгерімге қатты қысым көрсетіп жатыр ғой қазіргі. Данияр, қалай айтып едің сол кезде, қалай басталғаны емес? Иә, мында маңыздысы мен ойлап отырмын. Иә, қазір осы жолы хотя бы жарайды, бізге күйіп пісіп бәрін шығарып тастаған шығарсыздар. Бұл мәселеде кішкене қолдап енді, мәселе қалай басталған емес, қай аяқталған маңызды. Мен сол айтайыншы. Сен айтсаң да айтпасаң да 100% бәріміз қолдап отырмыз, себебі ашық түрде кеше екеуінде флирт басталған, бүгін автоматически ауызашты. Өйткені жаңа ғана сен бота неге үндемей отыр, бізді көре алмай отыр деп қайтадан бастап отыр. Мен саған айттым, маған сөйлеме деп. Бекішті қолдайын, бақытты болсын, өйткені ашық түрде болып жатыр. Енді мен айтпағаннан кейін ашылмаушы еді. Нет, жоқ, шапақтаудың қажеті жоқ. Мен айтпасам, бұл жерде бұл тұрмауда шеді бұл кісі. Жоқ, негізі бұлай қателеспеңдер, таза емес. Біз шығармағанда, қыспаққа алмағанда, Аружан бастамағанда, мен растамағанда бұл шықпайтын еді. Бекіш, көрдің ба? Никогда ол аттоңды алып қашпа. Жоқ, ойбай, анау мұнау. Иә, ол нәрсені дұрыс жағынан түсінсеңдер, мен осы күнге дейін бір Айгеріммен флиртовать етпесем, ол мүмкін жағдайда, мысалы, ашпағанда демей ақ қойыңдар, кеше иә, мен прикол ұстадым, әзілдестім, иә, ол нәрсені. Қазір мойындап тұрмын, шынайы ниетпен танысқым. Шынайы ниетпен танысқым. Көзіңнен болды. Көзіңнен көріп тұрған Бек. Жарайды, тоқетері Айгерім Бексұлтанмен сырласу кафесіне барып, әңгімелесіп келуге қарсы емессің, дұрыс па? Ендеше шығарып салайық, жүріңіздер.
дұрыс айтасың, 100% қосыламын сенің. Мен мәз болып тұрған жоқпын, шынымды айтайын. Қатысушылар, неге барлық бір-бірлеріңізге бірдей қарамайсыздар? Мысалға, дәл сондай жағдай болып тұр. Данияр мен Мариямдікінде, Данияр мен Мариямның шикілігі шыққан кезде жеп қоя жаздадыңыздар. Ал мына жерде жоқ, ештеңе жоқ. Біз оларды қолдаймыз, алға деп жатсыздар. Өткенде Данияр мен Мариямды дәл солай қолдау керек еді ендеше. Неге қазір бәрін ұржып, шапалақтап шығарып саласың? Таза басталған жоқ. Егер біз ашпағанда айналайындар, трезва қайтадан айтап қарандашы. Біз емес, Мариям. Иә, Мариям, одан кейін Аружан, одан кейін мен де растадым. Осы әңгіме басталғанда шықпайтын еді. Мен саған жауап берейін, ағарке. Өйткені мында жарты қасуларда бізге деген личный неприязни бар. Сол себептен Құндыз жана жылап отыр. Мен ішкі дүниені айтам, мынау бір 20 қатысушы сендер жамандайды, мен өзіміз білеміз оны бәрі. Жартысы мында сырттай бізді жамандайды, біздің ара қатынасты. Бірақ та осы ортаға келгенде үндемей қалады. Мені жек көресіңдер ғой қатысушылар, несіне асығасыңдар? Жоқ, соны айта алмайды, сол үшін Құндыз жаңа эфирде жылап отыр. Бұл жерде көре алмау, анау мынау емес. Қарашы, айырмашылық айтып берейін бе екеулерің? Сыртта кездесесіңдер да, осы жерде ашылып қалғаннан кейін, осы жерде ашылып қалып отырғаннан кейін Мариям почему-то мойындамайды да солынша. Кейін 2-3 күн өткеннен кейін жаңа бекіште мойындамай отты ғой, жаңа бекіште мойындамай отты ана жерде отырып. Ол таныспаймын деп айтқан жоқ қой? Е, таныспаймын. Қоғанға жоқ қандай болмайды деп. Соны айтамын, сен кішкене Нұрлан. Жоқ, қарашы. Басың мен ойланып жақташ. Ойбай, басың ойланып қарасаң. Жоқ, шақырдым, мен айтайыншы. Айтпаңдар ма? Кезекпен сөйлейміз, кезекпен. Екеуі айырмашылығы жер мен көктей. Қалай? Бірдей, бірдей Шақмырза. Айырмашылық жоқ. Тұра тұрыңдар. Нұрлан, қандай айырмашылық бар? Өткені бұл кісілер сыртта кездесіп көрді, жүріп көрді. Кейін осы жерде келіп асылып кеткеннен кейін. Сен өз көзімен көрдің ба ол нәрселердің бәрін? Факт, дәлел бар ма сенде? Жоқ, бұл жерде де қараңызшы. Шақмырза, тұра тұр. Бекіште де сыртта болды. Дұрыс па? Сыртта болды, нәзіре келді, асылып кетті. Бірдей ғой. Райса жоқ. Флирт болды. Мариям, Шақмырза, мен айтасам. Мен сөйлеймін бе, сөйлемеймін бе? Мен айтам, мен. Ладно, сөйлесіш. Жоқ, Нұрлан, бұл жерде қанша жерден Бексұлтан сенің досың болса да, екі жағдай егіздей ұқсас. Өте ұқсас. Иә, өте ұқсас. Бұл жерде сен бұлардың таудағы кездесуі болды, олардікі болған жоқ демесең, мәселе кездесуде емес, мәселе ниетте. Демек, Бексұлтан мен Айгерімнің танысуға деген ниеті бар бола тұра, Данияр мен Мәриям сияқты төртеуі де ол ниетті жасырып келді. Ол неге қауіпті? Өйткені кез келген сәтте үміткер келіп, мына жерде шымылдық жабылуы мүмкін еді. Сол себептен егіз жағдай бұл. Ал егер бүгін дәл мысалға Бексұлтан немесе Айгерімге үміткер келген болса, біз не істейтін едік? Ал егер дәл бүгін мысалы мына жерде Шахкер мен Камила, давай жарайды, естімегендей бола салайық енді, Мәрияммен болған әңгіме өзіміздің бөлмемізде болды ғой. Түк білмегендей Данияр мен Мәриямның әңгімесін талқылай берейік деген шешімді қабылдасақ, онда не болатын еді? Мен айтайыншы енді, ол айтқан жоқ, менің сезім жоқ, бар деп айтқан жоқ, мен неғып таныс көрмеске деп осы жерде айтып тұр, өзін ашық енді Мәриям да айтып отыр ғой, бізде де флирт болды, сезім емес. Жоқ, оларда да флирт бар ғой, неге бізге ұрсасыңдар, оларға ұрыспайсыңдар деп. Не үшін айтып берейін бе, осы жерде ортаға шыққан кезде мойындаған жоқ қой өзі. Жоқ, бір екі күн өткен Нұрлан мойындады. Сен қолғанат конкретно айтты ғой, бекіш таныспайсың ба келесі дегенде, жоқ таныспаймын, ештеңем жоқ деп. Сен неге бер жағымен жақтап отырсың? Реально сен ар жағымен қарасаң кішкене. Малика, үлкен бірге мен қол көтеріп одан жақсы бар ма? Қазір Малика. Малика. Жоқ, мен кәдімгідей жыным келіп отыр, Шақмырза, мен жаңа ғана айттым ғой, не сұмдық болып кетті. Сендердің кесірінен біз үміткер келмейді. Вообще ешкім қалмады ғой мына жерде бір бірімен таныспаған. Кәдімгідей наразы болып отырмын. Мына бағдарламаның мәнісі қайда қалды, мәні қайда қалды? Онда жазып қояйық, міне үміткер қабылдайтын емес, қатысушылар бір бірімен қосатын бағдарлама деп жазып қояйық мына жерге. Сөйтіп бір бірімен қосылып есікті жауып отырып отыра берейік осы жерде. Шынымен де ақтай ғой, бұл жерде ұқсас емес деп айтатындар, тура ұқсас ситуация болып тұр. Аржан айтпаса бұл жерде ол нәрсе шықпайтын еді біріншіден. Екіншіден енді мына жерде бәрі танысып жатыр шы, Шақмырза, шынымен бар ғой кәдімгі. Жоқ, ешкіммен таныспаймын мен. Мен де Бексұлтанмен танысамын. Ешкіммен таныспаймын, ешкіммен танысаймын. Рахмет, айналайын. Ондай атаққа қалып ондай нәрсе істегім келмейді мен шын мәнісінде. Өзім үміткерімді күтемін, бірақтан енді сендердің мына ситуацияларынан кейін маған вряд ли үміткер келеді шынымен де, потому что ешкім сенбейді бізге.
Мынадан кейін мен де сүйіп тұрған жоқ. Басқа тағы кім қалды? Айласаңдаршы. Біліп отырайық, кейін тағы оны 2 сағат қалмайды. Бек екеуің тағы да бір таныс. Жоқ, шаршатты натура шақпырдан екеуі ұзан келіп отыр шынымен де. Жоқ, мен осы кезде қазір Малика бізге ашуланып айтып жатыр ғой. Иә, дұрыс, ашуың орынды. Бірақ тура осы ашумен мен саған айтқым келеді, Малика. Өйткені сендер бірге жүресіңдер, бірге жаңағы біз доспыз, біз қатысушылармыз ғой Шақ мырза. Бір үйде бассейнге секіргенде тұрғанда не бар деген маусымның басында өзің едің ғой, иә? Ал енді барлықтарың байқап жүр екенсіңдер. Акасы Ақерке де байқап жүр, Бек Болат та өзінің сындарын жасап жүр екен. Қолғанат та байқап жүр екен, Аружан да біліп жүр екен. Бірақ соны ашу үстінде тек қана Мәриям бізге білдіріп қояды. Біз айтамыз, ақиқатты ашық айтыңдар деп. Неге сендер өзара бауырлар, туыстар, қатысушылар осының бәрін көздерінше көріп отқан кезде, әй, тәй, тоқтат, ұят болады, ертең маған сенің кезіріңнен үміткер келмейді деген ашумен неге сол сөздерді, неге сол кезде айтпайсың? Жоқ, Шақ мырза, олар кеше вайс билепті, оны маған жаңелде жаңа ғана Аружанды естідім. Жаппыз вайс билеп отыр деген. Мен оны байқаған жоқпын. Мариям мен Сафиның есінде де. Осында кезде байқамай қаласыңдар. Жоқ, Шақ мырза, былай ғой. Мен болған нәрсе болды деп айтам. Мен сөйлей алайыншы, кім? Малика. Мен кеше байқадым ол нәрсені. Одан кейін бүгін білдім, примерно сол тақырып қозғалып кетеді-ау. Көрейінші, Бекіштің реакциясы қалай болады. И сразу атты оны алып қашып жатқаннан мен кірдім сразу. Тұра тұрыңыздар. Мына жерде Мәриям нақты 80% қатысушылар бір-бірімен флирт жасап жатыр деген кезде мен сендерден сұрағанда сенің қолыңды көрмедім, Бекболат. Ақыркенің де қолын көрмедім. Қолын көрдім. Кәдімгідей тыпыршып отырған, не болып жатыр, қайда бұрылып кетеді әңгіме деп. Тыпыршып отырған қатысушыларды көрдім, бірақ бүйтіп батылдық жинап, Мәриям, давай айтайық деген қатысушыны көрген жоқпын. Аружан айтты. Мен білем, мен айтам деді. Аружаннан басқа ешкім болған жоқ айналайындар. Сондықтан қазір бізге ашуланудың қажеті бар ма? Жоқ, әлде өздеріңе ашулануларың керек пе? Өйткені 24 сағат сендердің қастарында мен өткізбеймін. Қайсыларың мен бір дастарханда тамақтандым? Ал сендер күнде бір дастарханда тамақтанасыңдар. Қайсыларыңды мен қолымнан ұстап, көзбен көріп, әй, не істеп отырсың деп айтып қойдым? Ал сендер күнде көресіңдер оны. Иә, бота, дұрыс қой. Иә, мынау мәселеде жаңа айтып жатыр ғой, сендер неге Бексұлтан мен Айгерімді қорғап жатсыңдар, Данияр мен Мариямды кәдімгідей ыза болды, екеуі бірдей ситуация, екеуі де қатысушы деген сияқты. Менің көзқарасым бойынша Мариямдар, олар алдын ала кәдімгідей екі үш аптаның көлемінен көп бір бірімен флиртовать еткен, ол ұзақ уақыт болған, анасымен танысқан деген сияқты, және де екеуі кездесуге барып айтып алайыншы, кездесуге барып, одан соң Ақеркеге біздің кездескенімізді айтпай ақ қой деген сияқты мәселе біздің ашуымызды тегізді. Ал бұлар Айгерімнің таныстығы тоқтағанына 2-3 күн ғана болды, флирт енді басталды, басталып жатысымен сразу ортаға шығып айтты. Сол үшін қолдадық. Бұл 80%-ның ішінде арайлым бар ма? Арайлым бар болса, кімнің есімі аталады? Жоқ, әлде үміткерін ерекше құрметтеп кездесу ұйымдастырды ма? Үміткері келді ме? Соны қазір талқылаймыз, жарнамадан кейін. Алыстамаңыз. Кішігірім өзімнің ішкі сезімдерім бар еді, соны бір көрсеткім келді. Өмірге деген құштарлығым сені көргелі селене түсті. Сен жанында болсаң, мың есе бақыттымын. Бірге болайықшы, мен жұбым болуға келісесің бе? Махаббаттың бір шыңын бағындырған Жанғали мен Айдананың не жаңалықтары бар? Сәлден кейін бір болайық. Стоп!
Студияда түрлі эмоциялар. Құндыз жылап көз жасын тия алар емес. Қаһарман отыр көңіл күйі жоқ екі көзі сырласу кафесінде. Сырласу кафесінде Бексұлтан мен Айгерім танысып отыр аяқ асты. Және Сафин мен Бота бір-біріне сөйлемейміз деп, бәрібір де ұрысып отыр бір-бірімен. Білмеймін, қайсынан бастаймын, қайсысын талқылаймыз. Отыр бар ғой, Нұрланға микрофон бермеймін деп. Өйткені адекватты түрде пікір айтпайды. Я, жанадан бер достым. Дұрыс болса да, енді бұл ғана ситуацияға айтпаймын. Бүкіл ситуацияны жинап айтқым келеді да. Бірақ айта береді, соны жақтай бер, правильно қылып әкеле береді да, соған қарным ашып, Нұрлан деп атырмын. Мен бүйтіп тұрып түсіндіріп жатырмын да, жоқ дейді. Жоқ деп отыр да, түсінбейді. Бермеңдер микрофон. Жоқ. Аружан, саған бүгін микрофон жоқ. Нұрланның ойында мен толықтай келісем, екен екі ситуация екі түрлі. Сен тек қана өзің ойында елдің бәріне. Мен бір сұрақ қояйыншы, Шахмырза. Қастыратындаш Аружан не дейді? Бекболат, Аружан, айта бер. Жо жана Мариям туралы темага оралайықшы, пожалуйста. Бәрін көміп жатсыңдар, ладно, Бота сен де көміп жатсың, ладно, құрбым ғой деп ше. Кішкене құрбым ғой деп жұмсақ айтуға да болады. Сендер көре алмайсыңдар, давайте мен сендерге етсін, үш пачка тұз әкеліп берейін, аяққа шешіп беремін, жалап жатыңдар сол тұзды. Көре алмайсыңдар сендер, Мариям. Бұл бәріне андай бір гадалық көре алмайсыңдар ма? Көре алмайсыңдар, реально айттым. Апа деймін, жұп таңсықтары өрбіп жатыр. Етсен үйленіп жатса, бізге де жақсы, оларға да жақсы ғой. Неге бақытты болуға сендер үлес қоспайсыңдар, наоборот, бақыт неге тілемейсіңдер? Неге көре алмайсыңдар, неге жаман сөз айтасыңдар? Айтыңдаршы. Былай сұрақ қояйыншы, Нұрлан, саған қараш. Сен пәтуасыз жақтайсың да, мында отырып, одан кейін сен всегда шырылдайсың, бекіш-бекіш. Бекіш неге саған шырылдамайды солай? Екі ауызына сөз салып береді, потому что. Бекіш ауызына сөз салып береді. Енді Нұрланға сұрақ қойып жатсаңдар, микрофон берсеңдер, құрсын сөйлесінді. Мен айта сайыншы, Нұрлан ақ көңіл адам ол. Бекіш ауызына сөз салып береді, оны айтады кешегі Ерулан ұқсап. Нұрлан дұрыс айтып жатыр ғой, екеу, екі ситуация, екі түрлі болып тұр. Бұл шетінде болар деген, тауға барған дуэт сөйлесіп білмейміз. А Бекіш пен Айгерім тек қана кеше ғана сөйлесті. Дуэт онда... Қалай сөйлесі, Айгерім кеше ғана Мұсамен тоқтатты таңсықты жақсы көрдім деп Мұсамен айтқан жоқ па? Ал сен білмейсің ғой, сен болған жоқ, мүмкін ол кеше Мұсамен Айгерімді таңсықты қалай басталды? Дәді шығын, бір нәрсе айтсам бола ма? Мүмкін екеуінің қыздар жігіттер... Медина! Сөз айтуға болмай қалдық қой кәдімгідей. Мүмкін екеуінің таңсықтары ертерек ашылып қойған шығар. Әлі уақыт өткен шығар, өтпеген шығар, білмейміз ғой қазір. Мен айтайыншы, неге ертерек басып күмәнданып отырмын? Себебі Айгерім мен Мұсаның таныстығы қалай басталып еді? Екеуі эфирға дейін бір рет кездескен, лифтіден мынандай сурет салған жоқ па еді екеуі? Содан кейін барып келді деп осы жерде талқыланып кездесті. Одан кейін барып таныстық болып үміткер болып келген жоқ па бір кездесіп алғаннан кейін? Сондықтан да мына жерде де сондай ситуация болуы мүмкін. Жоқ, ол әне Рамазан кірді ғой эфирға, неге тұрып кеттің сен, ұқпадым мен. Мен Рамазан кірген көрген жоқпын. Мен артында көзім бар ма? Бар, көзің жайнап кетті Малика, қарадыңды күліп кәдімгі. Мына жерде не бәрін жабылып жатсыңдар, мен түсінбей жатырмын, айта кетейінші осы тұрғыда. Қараш, Медина, мынандай ғой, Медина сен кеше... Не нәрсе көріп тұрмын, Бекболат айта кетейінші, мен не нәрсе көріп тұрмын, мен көре алмаушылық көріп тұрған сияқтымын мына жерде. Кімнің қай жерін көре алмаймыз болғанда? Кімнің қай жерін көре алмаймыз? Көре алмайтын адам бар ма бұл жерде? Сөз сөйлеуге мұрша берсін. Айқайлай бермеңдерші, сөйлеп алайық. До конца айтайық та әңгімені бүк шігін. Немене ортасынан бөліп тастап жатсыңдар? Айтшай, Жанғали айтып болшы. Мен мына жерде көре алмаушылық көріп отырмын. Неге? Мына бағдарламаның аты ажырастырайық деген бағдарлама ма? Біріктірмейміз ба? Кішкене бір қолдау көрсетіп Данияр мен мысалға Мариямға қосылып кетіп жатса, үбірлі шүбірлі жанұя болсын деп мысалға неге қолдау көрсетпейміз? Мейлі Бекіш пен Айгерім мысалға, Бекіш ортаға шығып, ия неге танысмасқа? Құндыз бен де мысалға неге таныспасқа деп өзінің несін айтып, ортаға шығып Айгерімге мені көрсетіп отыр. Сырласу кафесінде барып отыр. Мына жерде неге жағынан алып жатырсыңдар? Жанғали, қараңызшы, жаңа Шахмырзаның сонша сендерге түсіндірген сөздерінің барлығы қайда кетті сонда? Сіздерге өзара қосылмаңдар деп жатқан жоқ, бірақ келген үміткерлер жалпы келе ме бұдан кейін? Сол үшін шырылдап отыр. Жоқ, Камила ханым, мен неге қосып кеттіңіз? Мен айта сайын. Мен неге қосып кеттім? Мен Сырласу кафесіне қарап отыр деп.
Вы этот не видите меня? Мен оны өзім көрдім. Ортада тұрған кезде саған негізі қындызға қарап тұрған едім жылап отқан. Және саған қарап қалған кезде сен Сырласу кафесіне қарап отырдың. Жоқ, мен Сырласу кафесіне шарам жоқ. Арғыра не істейді, не қылады? Айгерімнің өмірі өз шешеді. Енді мен сені Айгерім жайлы бірдеңе ойлап жатыр деп айтқан жоқпын. Тек қана көргенімді айттым. Бізде байқатып сен уайымдап отқан шығарсың. Аружан не дейсің? Бізде байқатып қана. Жоқ, енді Мұсаның қалған қыздармен жүру үйреншікті ғой ол адамға. Статистикасы байлап кетеді. Аружан. Жаңағы апаған подарок етті, Айгерімге подарок келіп жатыр. Мен сөйлеп отырмын, болды. Өйткені орыс сөйлеп жатырмын, сөйлеп жатырмын, сөйлеп жатырмын. Қолдасаң бәрін бірдей қолда, екеуін қолдап сен де оларды қолдамай отырсың. Мен қолдаймын екен, көре алмайсың, Марьяны көре алмайсың, болды. Көре алмайсың, тоже она такая красивая, офигенная, көре алмайсың. Аружан, көре алмайсың сен. Бекшісі ма, Айгерімнің қайсын көре алмай отырсың, если болды Марьяны көре алмай отырсың. Қай жерлерін көре алмай отырсың, қай жерлерін? Енді онда қай жерін көре алмай отырсың? Потому что они классная пара. Екеуі күшті танысып, көре алмайсыңдар. Екеуі прям жарасымды, екеуі жарасымды. Көре алмайсыңдар, көре алмайсың. Сен де көре алмай тұрсың, онда Бекшісің ішің жанып, кімдерің жоқ, көре алмайсыңдар. Аружан, не болды саған? Бәрін қырып атсың ғой эфир басталғалы. Кішкене басылшы. Өмірінде бір нәрсе болып жатыр ма? Бір нәрсе шешіп алсай сен. Бағанан бері айқайлап отырсың. Біреу микрофон алса айқайлайсың. Қандай шындық? Шындықты айтып жатырмын мен осы отқа дейін. Біреуінің ауыздарына тұңғиғандай отырсың. Шындықты жай айтсай. Көріп отырсыңдар кім кіммен флиртовать етіп отқанын. Всегда үндемей отырасыңдар. Шынайымыз деп айтасың. Көріп отырмын ғой енді. Бұл жерде ашылып атса сезімдері енді бірге жақын. Енді қара, қаһарман, Бексұлтанның Айгерімге деген ұнатуы бар екенін сездім бе? Мен ешқандай сезген жоқпын оны. Мен мүлде шаруам жоқ, не істеп жатқанда. Мүмкін кеше ғана байқалған шығар, бүгін айтып жатқан шығар. Сезсем мүмкін бұндай болмайды. Енді сенің өзіңнің көз қарасы қандай екеуіне? Сен Мұсаға қарсы болдың ғой. Енді Бекшіге қалай көз қарастарың? Бекшіге деген көз қарасын білмедім, бірақ Айгерімнің бізде бір типаждамыз ғой мысалы. Мұсада қателесіп жатыр ау деп ойламайсың ба қазір? Мен айтып отырмын ғой енді. Бекште бәрімізде енді ол айтады да типаж сәйкес келмейді, болмаса тағы не менталитет келмейді деген сияқты. Айгерім өзінің пікірі бар, бірақ сол жаңағы сәйкес келмейтін жақты таңдай береді да. Білмеймін енді бұл таңдауы қалай болады екен, оны уақыт көрсете жатар. Жалпы күшті болып кетсе әрине жақсы, бақыт тілеймін соны. Вот именно менталитет бар ғой, Мұса мен Бекшітікі бірдей ғой, екеуі де бір жерде, бір жердің баласы. Қазір сол менталитетті, менталитетке байланысты тоқтатты да, сол менталитетпен қайтадан танысып жатыр ғой. Соны қайтадан таңдап отыр енді. Бір нәрсені қайта-қайта таңдағаннан білмеймін енді не болатынын. Бәлкім болып кететін шығар, кім біледі. Жоқ, негізі мына жерде қатысушылардың бәрі мен дұрыс түсінбей жатыр. Мен біреуді жақтап или біреуді жақтамай емес, мен ешкімді жақтап отырған жоқ. Мария мен кім Даниярды жақтап отырған жоқ. Бірақ неге сол кезде былай не болды и неге қазір реакция басқаша деп ішім күйіп отыр. Өйткені біз де білмейміз ғой, факт жоқ. Кездесті ма олар, кездескен жоқ па? Бұлар просто ұсталып қалды. Иә, болды, сондай болды. А мүмкін олар ұсталмай жасап жүрген шығар. Откуда мы знаем? Неге сондай реакция жоқ? Неге спрос жоқ? Неге қолдай саласыңдар? Иә, бақты зато жігіт болып сөз. Ол шықпағанда жігіт болып мойындамайтын еді. Тыңдашы, мына жерде факт бар, ол жерде факт жоқ. Енді факт жоқ екен деп көмей береміз ғой. Бәлкім сендерде де сондай деп. Болса біз де айтамыз қателіктерін. Сол сияқты ғой, болмаған нәрсеге не үшін ызаланамыз? Мүмкін біздікі де орынсыз шығар. Факт болды, сол үшін көмдік, сол үшін айттық. Бірақ та факт жоқ. Кеше қырнады, бүгін танысып отыр. Все. Неге айтпайсыңдар? Қазір жаңа ғана Бекшіге айтып отырсың, мен айтып алайын. Неге айтпаймыз? Бекш, неге сен еркек ұсап тұрып өзің шығарып ұсыныс жасамадың? Сұрады, мың рет сұралып жатыр, кімнің сезімі ашылып жатыр, кім флирт жасап жүр деп. Неге тұрып жігіт ұсап жасай салмайсың? Неге соны біз сұрамаймыз? Мен де тұстандырмын, мен айтайыншы енді. Бұл жерде көре алмай жатсыңдар дейтінде ештеңеміз, Данияр мен Мариям бақытты болғанға біз қалаймыз, иә. Бекшіп пен Айгерім бақытты болғанын қалаймыз, бірақ бұл жерде ситуация қандай? Қараңдаршы, лас су мен таза судың айырмашылығы бар ғой. Екеуі су, базар жоқ, бірдей су. Бірақ лас су, таза су деген айырмашылық болады. Жасырмай шындықты айтып отырмын, мына жақта жасырып қалды. Бұл жерде арнайы репортажды Сырласу кафесінен жүргізіп жатырмын, иә. Жоқ, ана жерден кеткен екен, бәрі кәдімгідей ше, жаңа ғана не жарнамада молодец, молодец деп отыр. Мына жақта эфир басталып еді, патыр-путыр бәрі кәдімгідей. Айналайындар, жаңа кім айтып жатыр мына жақта? Может быть, эфирде кездесіп жатқан шығар, может быть, эфир сыртында кездесіп жатқан шығар, ана мынау. Құдай, кеше, иә, мен кеше ойнадым, бүгін иә, сезімімді білдіріп жатырмын, айтып жатырмын. Жарайды ол. Мың рет айтқан жоқсыңдар сендер бұл жерде. Мен отырдым, алдында мысалы жылап қалған кезде мен жаным ашып айттым. Одан кейін жаңа Шақмырзан өзіне де айттым, танысым келеді, айтамын, хорошо дедім. Еще болды, мына жерде мысалы сендер айттыңдар, мен шықтым да ортаға айттым. Ондай дүние қалдырмасаңдар,
Сыртта кездесіңдер ма? Күдік қалдырмасаңдар деген сияқты айтып жатырмын ғой негізі. До этого эфирдің мен қакес айтам, танысқым келе ма, танысқым келеді. Эфирдің сыртында ешқандай да мен әмпи-жәмпи деген дүние істемеймін. Кездескен жоқсыңдар, иә? Эфирдің сыртында біз ешқашандай кездесіп көрмеген біз. Қатысушылар тыңдандарш, пожалуйста. Кім көрді мені Бекшім қасында? Мына жерде бота мен біреу ұрысып жатыр. Бота микрофонға ұрсаш. А что теперь все замолчали? Не ешь вылив от сын Даниар, сен қай жерің күйіп бара жатыр. Микрофон қолыма түсті, айтайын деп жатырмын. Не болды, Даниар? Жоқ, жаңағы Аружанның сөзі айтқанда айтшы, Марияма, бетіне айтшы. Айтайын деп жатырмын. Айта ғой. Даниар, успокойся, мен саған не деп айттым? Маған сөйлеме дедім. Не үшін маған сөйлеп отырсың? Екеуің бірігіп алып, маған жабылып. Вайнаны бірінші сен бастадың, Бота. Мен осыңды мен саған бірдей дедім, айтшы маған. Не, жаңа айтып отыр, мен есіме алдым, айтшы. Бүгін таң мен дапашылады дедім, жағаны отырып, Даниярың тағы боқтық сөз айтып отыр. Я же терпеп, менің сендерге бір боқтық сөз кетті ма? Дапашылады десе, ответімді қайтардың ба, қайтардың? И все, енді ма? Сен ты дапашылады, бірдеңе дедім, мен сама пашылады дедім. Что ты хочешь? Кім куа, құндыз айтшы, мен аузына боқтық сөз шыққан жоқ. Пусть солай болсын, оған дейін, как будто сен... Оған дейін қағытты сен маған ештеме айтқан жоқсың. Бота, сен каждый маған бірдеңе деген сайын, каждый раз сен маған келіп ұрсып, грубо сөйлеген сайын, мен үндемеймін. Всегда настроение болмай жүрген кезде де бірдеңе деп, қойшы настроение болмай тұр деп сөйлесең де, мен саған үндемей қоя салам. Не үшін? Достығымызды сақтап қалу үшін. Не үшін мен всегда конфликттен қашамын? Не үшін сен ашуланып тұрған мен қасына барып, Бота, бәрі жақсы ма, қалайсың, жақсы болды ма, нормально болады бәрі деп істеймін? Сол сенен қорыққаннан деп ойлайсың ба? Сен сыйлағаннан сол, сен түсінбейсің оны. Жарайды, түсінбейді екенсіңдер. Осыдан кейін кім маған қалай ответ қайта, қалай, қандай отношение жасайды, мен де тап солай ответ қайтарамын. Осы күнге дейін мен ешқайсына үндеген жоқпын. Қанша көміп, қанша мені эфир мына жерге отырғызып қойып, үндемей отырсам да соны пайдаланып сен мені басынып жатсыңдар ма? Бұдан кейін ондай болмайды. Бұдан кейін мен сендер қалай маған сөйлесіңдер, мен сендерге солай сөйлеймін. Болды ма? Болды. Және де мына жерде енді тыңда. Менде таныстық басталғанда сен бізде қандай неден басталды, иә? Мен Ілияспен танысып жатқанда сендерде сезім басталып кетті. Одан мен сөйлеп алайын, үндемей сен тыңдадың ғой. Одан кейін екеуміздің арамызда мен сөйлеп алайын. Сөйле, мен не деп айтамын саған? Просто микрофонды алып отырмын. Қоям ба, алам ба, өзім білемін. Одан кейін мен де үндемей қоя салдым. Өйткені бізде ондай алып ұшқан сезім болған жоқ. Екеуінде сезім болып кетті ма дедім. Все хорошо, бақыт тіледім. Одан кейін сен мен алдыма келіп кешірім сұрадың. Мен де сенен кешірім сұрадым. Екеуміз қайтадан сол менде сыйластықтың, Мариям, менде сыйластық танытпады деп мына жерде мен істегендерін бәрін жоққа, нольға шығарма. Менде сыйластықтан оның бәрін кешірдім, ары қарата достығымызды құртпайық дедім. Ал үйдегі болып жатқан мәселелер, бұл эфирға шығарып жатырмын, мен үйде я сондаймын, менің мінезім сондай. Сенің мінезің сондай болса мен кінәлі емес, мен саған рахмет айтамын, всегда саған рахмет айтамын. Мариям, мә, рахмет саған, мен осылай жынданған кезде сен мені қоясың, мен сенен үйренетінім бар, сенің мінезіңе мен үйреніп жатырмын. Артық ашуланбауды, мен саған всегда рахмет айтамын. Неге оны сен қазір міндетсініп айтып отырсың? Мен үйдегі болып жатқан мәселені мен қазір шығарып айтып отырмын, мен всегда сені мақтап жүремін, Мариямның мінезінен үйрену керекпін деген сияқты. Неге сен қазір өйтіп елдердің өзі солай істеп отырсың? Мен сенің какес характеріңді айтып жатырмын. Осы күнге дейін үндемей жүрдім ба? Какес характеріңді айтып жатырмын. Не үшін үндемей жүресің? Сен үндемей жүргенде мен кінәлі емес, айтпадым ба? Потому что сыйладым. Мен де сыйлаған үшін саған алдыңа келіп қанша рет айттым. Рахмет ол үшін. Мариям, сенің мінезің күшті. Сен сияқты құрбыма рахмет деп всегда айтам. Айсұлуға да айтам. Мариямен тұрғаныма ешқан өкінбеймін. Мариям классная, Мариямнан үйренетінім бар деген сияқты. Вот, мен де саған неге оның бәрі менің бетіме айтпайсың? Неге мына жаққа келіп айтып отырсың? Бетіңе айтып отырмын. Сен мынандайсың деп. Сен де бәрін эфирге келіп айтасың ғой, сыртта айтпайсың. Вот, мен де бетіңе айтып отырмын сенің. Сөйтіп екі құрбының әңгімесі осылай аяқталды. Сонымен Айгерім, Бексұлтанмен кездесу болды ма, жоқ па? Бексұлтанмен эфирден тыс вообще ешқандай кездесу болмады. Оның алдында мен де айтып өттім. Прям аса қатты біз онымен сөйлескен де жоқ біз негізі. Бексұлтан да растап кетеді. Кеше я флирт болды. Кеше оны байқадың? Мен я оны байқадым. Вальсқа шақырды. Кішкене де қолымды ұстап кішкене ойнағандай болды. Бірақ та мен оны ойын ретінде қабылдадым. Достық ойын ретінде қабылдадым. Бірақ та таныстықта тұрған білмеймін. Айта бер, айта бер. Бота, микрофонмен сөйле ғой. Мне кажется, ештеңе жоқ. Шақмырза, кешірім өтінеміз. Кешір, Айгерім. Мына жақта әңгімеміз таусылмай жатыр. Бота, микрофон. Мен Мариямен сөйлесіп отырмын. Мен Даниярға айттым, сөйлемеші, кіріспеші. Тағы да сен базар жоқ айттың, сен күшті айтып тастадың. Мен Мариямен сөйлесіп отырмын, сен соның бәрін неге естіп отырсың? Мен саған түкте деп отырған жоқпын. Қатты айтып отырсың. Мен Мариямен сөйлесіп отырмын, сен просто мына жерде біздің әңгімеде тұрсың ғой. Мен микрофонсыз Мариямен сөйлесіп отырмын қазір сен. Не үшін олай айтып отырсың? Сен не үшін қыздардың әңгімесіне араласасың?
Неге қыздардан кезде аласыз? Вообще олай айтқан жоқ. Негізі мен микрофонды қойғанда, микрофон саған басқа нәрсе айтты негіз дегенде айтты. Мына жақтан да айтып жатыр. Бірақ мен ол нәрсені айтқан сөзін естімей қалдым. И мен жарайды қоя бер деген сияқты айттым сосын. Жарайды қоя салайық деген сияқты. Өзі қоя салайық, не үшін просто жігітті не айт, араласпасын. Все. Сөйтіп флиртін сездім дейсің. Çok onu flirt ретінде қабылдамадым. Достық қандай, не сияқты, ойын сияқты. Достық ойын. Я, бүгін я ортаға шығып айтқанда мен. Айгерім, нақты сұрақ қойыңыз. Тура солай ойнап жүрген достарың бар ма Бексұлтаннан басқа? Достық ойын ретінде қабылдап жүрген. Жоқ, жоқ. Бәлкім ол ойын емес болып шығатын шығар. Жоқ, ондай жоқ. Ондай жоқ. Тек қана Бексұлтан. Бексұлтан кеше ғана ойнаған, болды енді шығып тұр. Жарай, ойнай беріңдер балалар, мен ана жаққа бара берейін онда. Достық ойын деп жатты, білмеймін енді. Бұл жерде екі түрлі шешім бар. Қатысушылар, не екеуін де қолдайсыңдар? Мәриям мен Даниярды да, Бексұлтан мен Айгерімді де, не екеуін де қолдамайсыңдар? Өйткені жағдай егіз. Жоқ, қолдау керек қой бұл жерде. Жоқ, Сақпарда мен бір нәрсе айтып жіберейін. Бексұлтандарды қолдайтындар мына жерде бізді Даниярды ешкім қолдаған жоқ. Және де бір айырмашылығымен айта кетейін. Біздікі дұрыс емес, бұлардікі дұрыс емес. Бірақ мына жерде Бексұлтан отырған кезде басында жоқ, жоқ, сезім жоқ, танысып көрмеске деп. Одан кейін бірінші емір сезім жоқ деп айтты. Жоқ, сезім жоқ. Жай бота Құндызбен де, Мариямен де әзілдесем деп шықты біріншісінде. Осы екінші жарнамада, ну, неге танысып көрмеске деді? Алдаған айтып едім, ол бақытты адамдар ешқашан пікір айтпайды. Екеуің бақытсыңдар ғой, неге басқа елге пікір айтасыңдар? Татыр, мен сөйлеймін. Ал Данияр Бекшке қарағанда, ол сразу сол тема шыққаннан мен Данияр айтсын деген кезде тұрып өзі сөйлеп айтты, ешқандай отрицать еткен жоқ. Жоқ, айтамын да, алдында мен екеуіне пікір айтқан кезде, сен бақытты жан, сен бақытсызсың, өйткені сен бізге пікір айтып отырсың, бақытымызды көре алмай отырсың деп. Екеуің бақытты болсыңдар, оларға да айтпай қойыңдар, өздеріңмен өздерің отыра беріңдер, все. Жоқ, мына жерде нақты андай двуличный адамдар отыр деп мен айта аламын, жарты адамдар двуличный. Я прямо скажу уже, вот мне жаны кіріп отырған адам біреу. Вот, кто мне говорит тоже. Неге деп айтсаңыздар, енді жоқ, мен мында қолдаңдар деп айтпаймын, бірақ та әділ болыңдар деп айтқым келеді сендерге, оларға әділ болыңдар. Ақ болыңдар, таза істеңдер, өтірік айтқандар деп мен айтып отыр ғой. Даниярдың мәселесінде факт болды, сол үшін мен эмоцияға берілдім деп отырсың, иә? Бекшінің мәселесінде сонда факт жетпей отырған соң сен эмоцияға бермей отырсың ба? Факт керек па саған Бекшінің жағынан? Сонда сен атылушы ең Бекшіге, дәл солай маған атылғанда, иә? Просто иә жоқ. Иә, өйткені екеуің сөйлесіп жүрдіңдер, одан кейін Звездный Полянаға барыңдар, оны ақырке айтқаннан кейін шықты. Біз сөйлесіп жүрген жоқпыз. Жоқ, сендерде былай болды да, айтпаңдаршы, өзіміз айтамыз деді, ондай, ақыркеге айтпаңдар, біздің шыққанымызды білмейсің дегеннен кейін біз ызаландық. Және де ақыркені поставлять етіп, Мариям, ақырке өтірік айтқаннан кейін, мен де өтірік айтып отырмын дегеннен өтіптен басталғаннан кейін бәріміз ызаландық. Бұл жерде екеуі Мұсамен кеше ғана таныстық тоқтады, и кеше ғана флиртовать етіп, бүгін айтып жатыр, сол үшін біз қолдап жатырмыз. Негізінде мына жерде қосылып кетсек, кіммен кім, бәрін қолдаймыз. Сен білесің ба нақты кездеспегенін? Сен бір свечка ұстап жүрген секілді болсың ғой. Мен де сендердің кездеспегендеріңді білмегем. Мына жерде шықты ол факт деп соны айтып жатырмын. Шыққаннан кейін сендер мойындадыңдар. Олар кездессе, факт шықса біз де солай айтамыз. Мен де білмеймін, сендердікі де білмегем. Осы жерден шыққаннан кейін ол мәселе талқыланды. Жарайды, енді сарапшы қатысушы не дейді екен? Айбек, бағанадан бері үндемей отырсың ғой. Иә, мына жерде енді өзіміз де қатысушы болдық қой, шәке. Бұндай нәрселер біздің де маусымда өткен. Мына жақта екі тарапқа да дұрыс жағынан қарауға болады. Басы қандай болмасын, қай кезде болмасын, өздерінің сезімдерін, ойларын білдіріп жатыр ғой. Бірақ және бірақ бір түртіп кететін нәрсе, мына жерде көре алмаушылық деген нәрсе қатты жүріп жатыр да. Не бағана жылап жатсыңдар, айғайлап жатсыңдар бәріңе, күйіп жанып жатсыңдар, халық жазып жатыр, халық көміп жатыр, халық бүйтіп жатыр. Бәрін істеп отқандарың өздерің ол. Өздерің бәрін қолдарыңмен істеп аласыңдар да, сосын осындай нәрсеге алып келесіңдер. И және айтатыным, Мариям туралы мысалы мен бұл бағдарламаға осы маусымға келмей тұрып мен Мариямды да бақылайтынмын. Негізі мен бір нәрсе түртіп айтып кетейін, кім қандай ойлайды, мен өз сөзіме жауап беретін адаммын. Мариямның бұған дейінгі жүрген жігіттері недостойный жігіттер. А қазір бір достойный жігіт қолына алып өзінің таныстығын жалғастырып жатқан кезде көре алмаушылық көрсетіп жатыр да Шахкер мырза мына жерде. Соған күйініп отырмын мен. Ол нәрсе бар, ол нәрсе бар, көре алмаушылық бар. Мына жақта қатысушылар болғаннан кейін каждыйдың ой пікір болады. Көре алмай отырғандар бар, и және де қолдап отырғандар бар. Бекішті көре алмай отырғандар өздері де білініп отыр, а қолдап отырғандар да білдіріп отыр. Бірақ мен Бекіш бауырыма айтқым келеді да, алдыңғы уақытта ғана
кимге Аружанга сезим билдирип, аз гана убакыттын ичинде башка да кызга ой бар экен. Сондай жигиттер деп коём, жигиттер демей ак коём, бирок Бекиш баурум айткым келет. Эртең күнү ол кыз менде болмай калса, ким алданат? Кыз алданат. Ким кинали? Кыз кинали. Шаке, сондай нерсе, а жаманатты эркек адам кол бәрбир бәрин көтөргү болот. Ер адам болгон эң мойын мен. А эртең сорлайтын мынау тарих казыргы YouTube'тан жүрүп аткан нерсе, эртең булардын бетине басатын адамдар пайда болгон кезде, ол ер адамдар жандарында табылмайт. Сол кезде бул кыздар кыйналып калат кичкене. Ол нерсени ойлоо керек. Кадамың ныкпа, элдин колпоштоо менен, элдин косуу менен эмес, өзүңүн мыйың менен, өзүңүн сана сезим менен жасоо керек көп нерсени. Сол нерсени билип жүрсөң керек. Сарапшы мырза, сиз сөзүңүздө көрө алмашылыкты алып тастап, сараптай алмайсыз ба? Жок, одан кийин ал кимди көрө алмай отур, анда Аружан кимди көрө алмай отур. Мен экөөндө жакын бар, Кундуз кимди көрө алмай отур, Медина кимди көрө алмай отур. Көрө алмай отур деген нерсе ол анык нерсе. Мына жерде мен гана айтып аткан жокмун. Ону халык да канчама миллиондаган көрүп отур. И жана да катышуучулар. Мисалы Бота, сен эгер көрө алмайтын касиетиң болмаса, сен таза шын ниетиң менен бакыт тилей алатын адам болсоң, сен үндемейтин демей экөөнө бакыт тилеп отура берер эдиң. Именно сен шырпыр болуп аткандан мен айтып отурмун ол нерсени. Жок, менче одан бурун айта кетейинчи. Мәселенин басын билмесеңиз ортодан келе сап түйүн жаса салуу ол кате нерсе. Мен ситуация боюнча сүйлөйүн, просто Айбек, караш, Данияр менен Мариямда да сондай ситуация болгон кезде полный алып көмүп таштады. Ал Бекиш менен Айгеримде да туура сондай ситуация, бирок Бекишти колдоп атыр. Адамдар шырылдап атыр. Эмне үчүн олай болуп атыр? Аңгеменин маанисинде, саянисинде түшүнбөгөн сыяктысыздар. Бул жерде я бағдарламаның есімі бір болайық және бір болу үшін келіп отырсыңдар бұл студияға. Біз былай келсек онда бағдарламаның қарқынын да барысын да өзгертуге болады. Мына жаққа 11 жігіт пен 11 қыз жиналады. Бір айдың ішінде жұп боп қосылғандар қосылады да қалғандары кетеді, олардың орнына басқалары келеді. Сөйтіп қатысушылар бір-бірімен қосып, қосылып 11 жұп қалмағанша, сөйтіп қатысушылардың орны ауысады. Үміткерлер деген тарапты алып тастаймыз деген сияқты. Шарт қабылдауға болады. Солма қалағандар. Жоқ, Шах мырза. Сіздердікі қызық. Сіздер қазір тек қана өз жеке мүдделеріңді ойлап отырсыздар. Мәриям айтады, бізді Бота көре алмайды дейді, Бота айтады, мен ақиқатты айтып отырмын дейді. Мына жерде Бексұлтанды неге Аружан көре алмай отыр, Аружанды неге Бексұлтан көре алмай отыр дейді. Сендердің біреулерің үміткер деп сөз айттыңдар ма? Үміткер ме? Иә, Маликадан басқа әрине. Үміткер деп сөз айттыңдар ма? Мысалы, әй, Медина, Ерулан мен не істеп жатсың? Азамат деген үміткерің бар ғой деп. Немесе, ағалар. Бауырым, мына жерде сені 4 күн эфирге шықпай күткен 4 сағаттан үміткерің бар ғой, не құртып жүрсің сен Мединамен деген біреуің сөз айттыңдар ма? Содан кейін маған әділдік жайлы бірдеме айтқыларың келіп тұр ма? Жарнамадан кейін.